Егер де оларға айтылса дейді, мәза әнзәлә роббукум. Пайғамбар саллаллаху барып сұрайды ғой, сендерге не түсірілді, білесіңдер ма не түсірілген деп, мына Құранның жағдайын баяндайын деп жатса, олар айтады, қолу асатирул әуәлин, бұрынғылардың ертегісі ғой, немен айта бересің бізге дейді. Сонда Алла тағала айтады, егер өздеріне ұнаса осылай жалғаса берулері, лияхмилу аузарахум камилатан яумал қияма, онда бүкіл күнәларын толық көтеріп алсын дейді. Көтере берсін дейді, үстерінде жүктерін жинай берсін, жинай берсін, жинай берсін күнәларын, міне, толығырақ қиямет күніне дейін. Жалғыз өз жүктерін жинамайды дейді олар. Ана Абу Жахл сияқты адамдар, Әл-Уалид ибн Муғира, өйткені олар басқаларды азғырып жүр ғой олар. Тыңдамаңдар, тыңдамаңдар деп. Уа мин аузарил лазина юдиллунахум биғайри илм. Сондай-ақ анау қарамағындағы адастырып жүрген адамдардың да күнәларынан көтереді дейді бұлар. Әла саа ма язирун. Көтеретін нәрселері қандай жаман еді дейді. Сөйтіп, сумма захаба иля ахлихи ятаматта. Жаңа Абу Жахілді айтып отыр. Пайғамбардың қасынан кетіп бара жатыр ғой, теріс айналып. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қасынан теріс айналып кетіп бара жатыр. Сосын үйіне қарай талтаңдап кетіп қалды ғой дейді. Қараңыздаршы, Алла тағала айтады. Талтаңдап, дандайсып, тәкаппарланып, әлі ғұмыр таусылған жоқ. Ризықты Алла тағала бөліп жармайды. Мұсылман, мұсылман емес, бәрібір. Сол үйіне Мұхаммед пайғамбарға жаңағындай сөздерді айттым ғой деп бүйтіп кетіп бара жатқан ата бейнесін көрсетіп жатыр да. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам оның ақыреті үшін қорқады да, ол қорықпайды ақырет үшін анау. Пайғамбарымыз қорқып қасына жүгіріп барып бүйтіп ұстайды ғой. Қараңыздар. Сондағы пайғамбарымыз әулә ләка фә әулә дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Қасірет шегесің ғой сен. Неге бұлай істеп алсың? Қасірет шегесің сен. Сөйтіп тағы қасірет шегесің. Сосын тағы қасірет шегесің. Сөйтіп тағы қасірет шегесің деп 4 рет айтады. Бұл төртеуінің де тәпсір ғұламалар айтады, бекер айтылмайды дейді бұл. Өйткені бірінші дейді ол, бірінші қасірет оның басына келетін өлім қасіреті дейді. Өлімнің жағдайы қиын болады дейді. Екінші қабірде дейді. Міне. Үшінші қабірден тұрған кезде махшарда. Төртіншісі мәңгі тозақта дейді да. Осы 4 жағдайда Алла тағала 4 жағдайдың қасіретін еске салды да. Аяхсабул инсану ай ютрака суда. Адам баласы ойлай ма, текке қоя берілемін деп дейді мына жердің бетінде. Еркінсіп жүріп кетті ғой дейді адам, қараңыз. Алла тағала еркіндік деген нәрсені берді. Еркіндік пен еркінсуді шатыстырып алғанбыз. Қоғамдық санада шатысып кеткен екеуі. Еркіндік деген сөз бұл еш нәрсеге тәуелді емессіз Алла тағаладан басқа. Көрдіңіз бе? Мұқтаждығыңызды тек Аллаға қаратасыз сіз. Алла тағалаға бойұсынасыз, еркінсіз болды. А еркінсу деген сөз өзім білемін не істесем деген сөз да. Сонда Алла тағала айтады, адам сонда ойлай ма, қараңыздар, біз оны босқа тастап қоямыз ба деп. Ойыңа келгенін істей бер, өлесің, жоқ болып кетесің деп. Жоқ, ол босқа тастап қойдық деп ойлай ма дейді. Сен түгіл, жаңа тағала Құранда айтады, аузу биллахи минаш шайтанир ражим, жаңағы уама халақнас сама уал арда уа ма байнахума лағибин. Біз көкті де, жерді де, және оның екі арасындағы нәрсені де қараңыздар, ойнап жаратқан жоқпыз дейді. Қараңыз қалай түсіндіріп жатыр. Сосын мынандай сөзге дейін айтқан ғой Алла тағала. Мына адам түсінсін деп айтып жатыр да оны. Кемшілік сипаттардан пәк Раббымыз. Лау арадна наттахиза лахуан. Егер де біз бір ермекті қаласақ еді дейді, қараңыз. Латтахазнаху мин ладунна ин кунна фаилин. Егер істеуші болсақ, біз оны өз құзырымызда жасай салар едік қой дейді. Бірақ біз олай істемейміз дейді. Біз керісінше былай істейміз дейді. Бәл нақзифу бил хаққи алал батили. Біз мына Құранды түсіреміз да, Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның аузынан шығарамыз да, аналардың сөйлеп жүрген жалғанын тарс еткізіп ұрамыз дейді. Құранның аятымен. Фаядмағуху. Сонда ол жалғанды езіп жібереді дейді. Фаиза хуа захиқун. Сөйтіп жалған сана кетіп қалады дейді адам санасында. Міне. Уалакумул ләйлу мимма тасифун. Ал сендерге қайғы болады дейді оларға. Алла жайында, ақырет жайында неше түрлі өздерінің ойларына келген сөздерді, сипаттарды айтып жүргендіктері үшін. Адам босқа жаралған жоқ. Құрметті жамағат, сондай-ақ біз, мысалы айтайық, Алла тағала тура жолға салғаннан кейін біздің өзімізге де бір ескертуді айтады Алла тағала. Анкабут сүресінің басында айтады: алиф лам мим ахасибан насу, адамдар есептей ма, ойлай ма? Қараңыздар, ан ютраку, тастап қойыламыз деп, ан яқулу аманна, иман келтірдік дегеннен кейін тастап қойыламыз деп ойлай ма? Уахум ла юфтанун, біз оларды сынамаймыз ба деп. Біз әлбетте сынаймыз дейді сендерді деп бізге де айтып жатыр. Мал беріп сынаймын сені, мансап беріп сынаймын, сен өмір бақи емтиханнан өткіземін дейді сені. Көрдіңіз ба? Ана иманыңды пісіру үшін, сенің сөйтіп биік дәрежеге қарай көтеру үшін. Сен соны түсініп ал дейді, сынақтың не үшін саған келетінін, сондай ақ күнәларыңнан түк қалдырмау үшін. Көрдіңіз ба? Бірақ тастап қоймаймын дейді мен сені де, иман келтірдім деген сөзіңнен кейін тастап қоймаймын дейді мен саған. Көрдіңіз ба? Сондықтан Алланың әрбір сынағы ол сізге жәннаттан қалаған дәрежесі. Сіз соны солай қабылдаңыз да, сол кезде сынақ оп оңай болып кетеді сізге. Ешқашан Аллах тағала сізге жамандық қаламайды. Нәпсіңе ауыр болғанмен де біл, Алла тағала жәннатты қалауда сізге. Бағанағы аяттың негізінде уаллаху ядғу иля дариссалам, ол жәннатқа шақырып жатыр дейді. Сөйтіп Алла тағала мына жерде түсіреді, түсіндіреді адамға: қалай мен босқа жаратамын, қалай мен сені босқа тастап қоямын жаңағы адамды. Әлам якун нутфатан мин мани юмна. Мына аяттарды тез аламыз, өйткені бұл аяттарда алдыңғы сүрелерде айтылған. Ол адам дейді, ана жатырға құйылған кездегі мәни суының ішіндегі бір тамшы емес пе еді дейді. Қараңызшы, қалай сөйлейді. Соның ішіндегі бір тамшы еді ғой дейді, менің әміріммен жатырға барып жабысқан. Сосын сол жабысқан жерінде мен оны сүлік сияқты, жаңағы келесі аятында айтады, сумма кана алақа, сөйтіп мен оны ұйыған қанға айналдырған едім дейді. Фахалақа фасауа, сөйтіп оны 9 ай бойы жараттым да. Қараңыз, жаратылысыңды тәмамдап, осындай бір адам қылып шығардым ғой дейді сені. Сосын сен келесің де айтасың дейді, біз босқа жаралғанбыз деп дегендей. Жаңа бір аятта, Ясин сүресінде айтады ғой: ауалам ярал инсану анна халақнаху мин нутфатин фаиза хуа хусиму мубин. Қараңыз, адам баласын бір тамшыдан жаратып едік, осы осыған таң қалады ау деп. Қалай жаратқан мынау, субханалла, мынау керемет нәрсе ғой, мынадан қалай жаратты деп таң қала ма деп жаратып едік дейді. Ол келді де бізге әңгіме айта бастады дейді. Фаиза хуа хусиму мубин, сондай дауласып, қалай бұл, қалай деген сұрақтарды көбейтіп жіберді дейді. Ол негізі ол жығыла салу керек еді деді. Көрдіңіз ба? Мен осылай сендерді жараттық. Сондай ақ адамды жұп қып, ерлі ер мен әйел етіп жасадық дейді. Көрдіңіз ба? Отбасы деген мағынаның өзін мен жараттым деп отыр ғой Алла тағала, ерлі зайыптылар деген мәселе. Осының барлығын жаратқан менмін дейді. Жалпы сендердің бүкіл пайдаланып жатқан нәрселерің бәрі менікі дейді, түгелі менікі дейді. Әрбір пайдаландырып жатқан нәрсеңнің бәріне есеп аламын дейді мен. Тек қана бойсұнсаңдар, есеп жеңіл дейді. Көрдіңіз ба қандай? Ал әйтпесе ана әрбір су үшін сұрайды Алла тағала, әрбір құрма үшін сұрайды. Пайғамбарымыз саллаллаху айтқандай, қара құрма мен қара су үшін сұраласың деген ғой пайғамбарымыз саллаллаху. Мына намаз, Раббыңызға неғұрлым көбірек бойұсынып, көбірек бүйтіп тәуба келіп, қателік жасап жылауға тырысамыз, соғұрлым ананың сұраулар азаяды. Сөйтіп хисабун ясир деп атайды Алла тағала. Ей құлым, сен осыны істедің ғой деп, істедім Раббым дегенде, кешірдім сені дегенмен аяқталады екен ол. Неге? Өйткені сен қателік жасасаң да, сен мойындап, намазыңды оқып, көрдіңіз ба, тәубаңа кеп жылай білдің, өзіңді өзің сөккілей білдің. Міне, осы адамды тамшыдан жаратқаны, 9 ай бойы жаңағындай ұйыған қаннан жаратқаны. Қараңыз, одан кейін ерлі ер мен ұл мен қызды жаратқан, қаншама нәрселерді жаратқан Аллах тағала. Осының бәрін жасаған Алланың сонда өлілерді тірілтуге құдіреті жетпей қалды ма дейді. Қараңыздар, сонда пайғамбар саллаллаху бәлә деген. О не дегенің, Раббым, сен бүкіл нәрсеге құдіреттісің деген. Осының бәрін жасағанның өлілерді қайта тірілтуге құдіреті жетпей ма сонда деп жатыр Алла тағала. Сұрақты анандай қылып қойып жатыр да. О не дегенің, Раббым деген реакция болу үшін мына жақтан. Соны пайғамбарымыз бәлә деген. Міне, әнта аля кулли шайин қадир, сен бүкіл нәрсеге құдіреттісің. Міне, иншалла, Аллах тағала осы айтылған сүрелер, аяттардың берекесін берсін баршамызға.